қайрат ағы берген, табыттағы тіршілік екінші бөлім Қайын қаптал қала сыртындағы тақыр табанда қараусыз қалған жалғыз үй тұратын бұл үйді кеңес одағы кезінде совхоз басшылары малшыларға қыстау өсебіндерін арнап салған екен бұрын бұл жер құнарлы болған деседі бертін келе қылтанақ шөп өспей боркемік тақырға айналды қонысқа болғасын директоры таудың қарағайлы сілемінен малшыларға арнап жаңа үй соғып бергесін табандағы ескі үй қараусыз қалды Әрбер өткен жолаушылар едендер мен есік терезелерін қолды қылғасын аңғал саңғал күйге түскен әлдекімдер шатырын тонап кеткесін тамның ішіне жауын шашын сорғалап құлаздып жіберген бір жағынан ат кіріп бір жағынан ит шығып жүретін ескі тамның жағдайы мәз емес биыл көктемнің басында осы лашықты біреулер паналап тұра бастады төбесін қара қағазбен жауып терезелерін құрақ сұрақ тақтайлармен жамап қисайған қабырғаларын сырықтармен тіреп күнелтіп жатқанды бұл балжан кемпір мен қызы қамар болатын кемпір жетпістен асса да әлі тың көрінеді ал қамар биыл жиырма төртке келеді қамар сұлу көрікті әдемі қыз болған кезінде көлік апатына түсіп бетінің тең жартысын күйік шалған тыртығынан ұялған қыз үнемі бетіне шаштарын түсіріп не болмаса бетін орамалмен тұмшалап жүреді қосбалдаққа сүйеніп жүрмесе өздігімен жүріп тұра алмайды оң аяғы екі жерден сынып жамбас сүйегі қақырап кеткен кейде аяғы сырқырап бастырмай қоятын ондай кезде байғұс қыз қол арбаға отырып шешесіне қолғабыс етеді сол ескі үйдің жанынан өтетін үлкен күре жол бар бұл жол тауға алып баратын төте жол батысқа беттесең осы жолмен ауылдың үстінен түсуге болады алыс емес малшыларға қатынайтын көліктер тек осы жолмен жүреді жақын ауыл адамдары әрбер бері өткенде балжан кемпірге бас артық ұсақ түйек заттарын беріп жіберуді әдетке айналдырған ауыл адамдары өткен кеткен көліктерден көне тоз көрпе төсек ұстап тұтылған ыдыс аяқ ескі жиһаздарын да беріп жіберетін ді мұны естіген ауыл әкімі үйдің шатырын жөндеп есік терезесін жаңалап едендерін төсеп қабырғаларын қатайтып берген болатын Жағдайлар бір шама түзеліп қалғасын балжан кемпір енді бұл жерден ешқайда кеткісі жоқ өткенде жылқышы өмірбектің әкесі нұрмахан қарт балжан кемпірге екі орам тікенек сым темірмен темір торын тракторшы мараттан беріп жіберіпті тракторшы жігіт жылқышы ауылынан қайтып келе жатып ізіне бір екі інісін ертіп келіп балжан кемпірдің үйін ит тұмсық өтпейтіндей етіп тікенек темірмен қоршап беріп кетті міне содан бері балжан мен қамар осы тақыр табанда тұрақтап қалды қараша айында ауыл дүкенінен азық түлігін алып келіп қысқа ертерек қамданбаса жол қатынасы болмай қалуы мүмкін бұл туралы ауыл әкімі балжанға ескертіп кеткен болатын бір күні шешесі мен қызы үйде мәз болып әңгімелесіп отырса сырттан қыңсылдап үрген иттің даусы естілді екеуі құлақтарын дереу түре қалды қызым мынау иттің даусы ма иә апа иттің даусы ғой бұл маңда ит жоқ еді бәлкім біреу келіп тұрған шығар мен барып қарап келейін деп қамар таяққа сүйеніп сыртқа шықты күнге шағылысқан көздерін қолдарымен көлегелеп қараса тікенек темірден өте алмай тұрған аласа бойлы қап қара итті көрді бәлкім біреу міреу келіп тұрған шығар деп жан жағына жалтақтап көз тастап еді ешкім көріне қоймады итке қарай жақындағаны сол екен құйрығын бұлғаңдатқан ит жер бауырлап жата қалып жөнелді темір тордан тоғытылған қақпаның есігін ашқаны сол еді байғұс ит зып етіп аулаға кіріп кетті қамарға асылып бір екі мәрте қыңсылап алды қамар иттің басынан сипады ой сен қайдан жүрсің сенің атың кім адасып қалдың ба деп итті құшақтап бауырына басты қойылған сұрақты түсінгендей ит бір екі рет түріп, тау жаққа қарады қамар қойған сұрағына жауап алғанын бірден түсінді бұл жақта неғып жүрсің дегені сол екен ит қыздың аяғына басын қойып жата қалды түсіндім сен де біз сияқты пана іздеп жүрген бейбақ болдың ғой солай ма ит қыңсылады түсінікті қожайының қайда ит басын көтерді де қайта жатты түсіндім үйіңе қайтқың келмейді ме ит бұл сөзді естігенде қыздың аяғының арасына тұмсығын тығып ыңырана түсті демек үйіңе қайтқың келмейді екен ғой енді шекеміз дос болайық келістік пе осы сөзді күтіп тұрғандай қары жатқан орнынан атып тұрды да үйді айналып зыр жүгірді бұл кезде сыртқа балжанда шыққан болатын аулада шапқылап жүрген қары көрді де тұрып қалды ойбай көтек мынау не пәле бұл қайдан келген ит деп қызына шошына қарады білмеймін апа құдайдың бізге жіберген қонағы шығар деп жымиып қойды қожайыны бар сықылды үсті басы мұнтаздай тап жылтырап тұр ғой тегі Ауылдың еті мұндай таза болмайды, және олар бет алды далаға шықпайды. Қалада қолда ұстап күтіп баптаған иттерге ұқсайды ит айтқан сөзді түсінеді ақылды қожайыны табылғанша асырап бағайық сосынғысын сосын көре жатармыз Оу, бұл итті қалай шақырамыз атын білесің бе қарамық деп атай салайық неге қарамық деді шешесі білгісі келіп өзі шым қара үсті сондай жүр жұмсақ мамық екен сондықтан қарамық деп атайық Мейлендеше, қарамық болса қарамық болсын осылайша үшеуі тақыр табанда тұрып жатты арада бірнеше күндер өткенде әлгі қарамық даладан екесекті қуалап жүріп аулаға кіргізді балжан қора көлінгесінде жатқан есектерді көріп Әй, қарамық сен бұл есектерді қайдан таптың бұл да біреудің пайдаланып отырған тұяғы шығар сыртқа шығарып жіберейік елден ет болар деп қақпаның есігін айқара шып тастады есектер сыртқа шығып жайылып кешкісін қайта келді осылайша екі есекте жапандағы қорадан пана тапты бір үйге жылқышы өмірбек келді апа сән бердік э, айналайын өмірбекпісің қайдан жүрсің мал жаның аман ба аман аман аудан орталығына бара жатыр едім сізді көріп сәлем беріп кетейін деп е айналайын, көп жаса қарағым бақытты Апа, қаладан азық түлік бірдеңе сірдеңе керек болса айтыңыз мен қала жаққа бара жатырмын ала келейін жол жөнекей тастап кетемін бәрібір осы жолмен жүремін ғой рахмет қарағым, өткенде келіп ә, марат әкеліп берді ғой. марат па ол сондай тілалғыш бала түзгін керек болса сол бала айсаң әкеп түсіріп кетеді ауылдың барлығын отымен қамтамасыз етіп отырған сол бала? Е, білемін. Маған Нұрма қарт айтқан Иә, қарт болатын. Айтпақ апа мен сізге мылтық алып келдім мылтық болғанда да қос ауыз мытық әуір атылады бас артық болғасын беріп кетейін деп реа мыы неіпінау ертең қыстың көзі қырауда бұл далада қасқырлар маза бермейді сіз оны білесіз ба қасқыр дейді иә қасқырлар үйдің жанына келіп ұлып жатса бір екі рет мылтықты аспанға күрс еткізіп атып қойсаң жоламайды. Рахмет қарағым айтпақшы сен мына итті танисың ба кімдікі екенін білесің бе бізге жақын арада пайда болды білмеймін қайдан келгенін. Білмеймін апа, апа қаесіз келген итті қумаңыз жүре берсін ит деген жеті қазынаның бірі пе ойбай қойын деп жатқан менде жоқ білесің бе бі деп сұрап жатырмын. Иесі болса жүрмесін. қаңғып далада жүрмеседі ғой сіздерге бұйырғаны да. Ал мұна есектер кімдікі қағақтап жүріп біздің қораны паналайтын да кеейді қайтып келе Апа, бұл есектер ешкімдікі емес далада жортып өсіп өнген есектер ғой есектердің көкесі ауыл маңындағы сары қопада. әркім өзіне керек есегін алдына салып айдап кетеді бұл есектерді құдайдың өзі жіберген шығар сіздерге бұйырғаны да қумаңыз жүре берсін мейлің шырағым дегенің болсын сау болыңыз апа сау бола ғой шырағым осылайша тақыр табанда балжан қамар қара ит және екі есек өмір сүре бастады бұл бес жанның тіршілігі боз тақырға берекет әкелетінін былайғы жұрт кезде білген жоқ ертесіне шай үстінде қамар апасына қолқа салды апа есекке мініп төңіректі шолып қайтсам ба деп отырмын жақын маңда не бар не жоқ бағдарлап біліп қайтайын бұйыртса э, мейлің шырағым барсаң барып келе ғой бірақ абайлап жүр ізіңе қарамықты ертіп ал серік болсын иә әрине қарамықсыз қайда барамын бұл менің айнымас серігім айналған жоқ па қайда барсам да шәуілдеп ізімнен қалмайды бұл менің құлағым және қорғаным мылтығыңды да ала кет ойбай апа мылтықтың қажеті қанша әй аңқыс кездесіп қалса керек болар керек заттың ауырлығы жоқ деген жарайды алсам алып кетейін қамар есекке арба жеге бастаған сол екен қарамық құйрығын бұлаңдатып секіріп асыр салды сірә бұл сапарға шыққанды жақсы көретін секілді қақпадан шыға бере құла түзде желе жортқан қарамық тау жаққа бет түзеді ал қамарға қайда барса да бәрібір белгілі бір бағыт бағдар жоқ қараның соңына ілесті тауға апаратын торпақ төбеге шыққанда қиыр шетті дүрбімен шолып қарады тып тыныш меңіреу далада шымшық торғайдың сайраған үнінен басқа бөгде дыбыс жоқ қарамық торпақ төбеде тұрып тұмсығын көкке көтеріп бірдеңенің иісін сезе бастағандай сыңай танытты кенет төбеден құлдилап түсіп жазыққа қарай тұра жүгірді қарадан қалып қоймайын деді ме есек те емпілдеп жазыққа жеткенше асықты бұл жазық тақыр табанға қатты ұқсайды бірақ бұл жер сәл еңістеу болғасын ба жауын шашыннан соң таяз су жиналып уақытша көлшікке айналады күн ысығанда су кеуіп кетіп кейбір жері тобықтан келетін балшық болып жатыр екен қарамық жазық алқаптың қақ ортасына жүйткіп келді де жерден шошайып шығып тұрған темірдің айналасын алдыңғы екі аяғымен жалма жан жанталасып қаза бастады қамар да аяңдап зорға жетті қарамық сен не істеп жатырсың неге бұл жерді қазып жатырсың дегені сол екен ит айдаланы басына көтеріп арпылдап үрді де одан сайын құлшынып қаза түсті Қарит қойылған сұраққа жауап бергендей біресе қожайынның қасына біресе қаза бастаған жерге келіп қатты қат, -қат үрді мына жерді қазу керек деп айтып тұрғандай қамар да иттің тілсіз әрекетін бірден түсінді не де болса бұл жердің астында бірдеңе жатқан шығар ит бекерге жерді қазбайды ғой деп есек арбадан түсіп балшықты топырақты итпен жағаласып бірге қаза бастады белуардан қазылған соң табыттың беті көрінді қамар шошып кетті астапыралла айдалада бұл не қылған табыт бұл маңда мола жоқ қой деп ойланып қалды қарамық арсалаңдап келіп қамардың етегінен тістеп тартқылады неғып отырсың қассаңшы деп айтып тұрғандай қарамық тақтайдың бетін осқылап топырақтарды жан жаққа аяқтарымен ысыра бастады ит асығыс қимылдап жатқасын қыз да табыттың бетіндегі топырақтарды қолдармен ысырып тазартты бұл кезде телман аштықтан талқысып талып кеткен болатын алыстан еміс еміс иттің даусы естілгендей болды табыт бетіндегі тақтай арасынан сынық сәулелер шашырап қараңғы қапасқан нұр төгіле бастады табыт беті ашылып жарық күннің сәулесіне шағылысып шашы қобыраған бір қыз көрінді қолтығынан сүйеп тұрғызып жатқан тәрізді бәлкім түсі шығар бәлкім өңі шығар ол жағы белгісіз беймәлім күйде жатыр одан арқысы есінде жоқ қамар табыттың бетін ашқанда өз көзіне өзі сенбеді екі жағы қушиып екі көзі шүңірейіп боп боз боп кеткен бір адамды көрді өліп қалған адам екен деп ойлады ойпырмай бұл не масқара табытты неменеге аштым екен өлікті жерден қазбалатындай басыма не күн туды деп қатты қапаланды ойы сансаққа жүгіріп қобалжи бастады шарасыз отырған қамардың қасына қарамық келіп қыңсылаған кезде қағажау ойдан әрең арылды табыттың ішінде серейіп жатқан өлікке қайта қарады тіршіліктің нышаны білінбейді қарамық ұрып қоймаған соң табыттың ішіне еріксіз түсті байғұс жігіттің өлі тірісін білмек болып тамағына қолын тигізді күре тамыры болар болмас соғып тұр екен апырай бұл адам өліп қалып қайта тіріліп кеткен бе жоқ әлде бұл біреулер тірілей айдалаға көміп кеткен бе деп ойланып қалды осы сәтте қарамық тағы да арп ете қалды түсіндім түсіндім қоя тұршы жанымды алмай қазір шығарамын сенде арпылдап қоймадың ғой тегі деді де қамар табытта жатқан жігітті сүйрелеп сыртқа шығарды да мықшаңдап көтеріп арбаға салды қамар арбаға аяғын салаңдатып біреуді алып келе жатқанын көргенде балжан шошып кетті әдепкі кезде байқамай бір бейбақты атып алған шығар деп ойлап қалды ебіл дебіл болып үйден жүгіре шығып қызының қасына жетіп келді ойбай ойбай кімді атып тастадың өліп қалды ма деп зәре тұғанмай алмай жан ұшырады апа мен ешкімді атқан жоқпын енді мынау не өлексені қайдан таптың неге үйге бұл өлексе емес көрден қазып алдым не дейді көтек көрден қазып алғаны қалай апартып тасталған жеріңе жеріе сай ай түге тірі адамды қалай апарып тастаймын өліп қалса жатқан жеріне қайтадан көміп тастаймын ғой ал әзірге тірі ғой бұл сорлы бейшара тірі дейді деп кемпір сенбей арбада қимылсыз жатқан жігіттің қасына жақындады бетіне үңіліп мұрнына құлағын тосты тіршіліктің нышаны байқалады не істеп тұрмыз жүр үйге кіргізейік деп екеулеп жігітті үйге кіргізіп төсекке жатқызды аузына қасықпен су тамызып бар жағдайын жасай бастады ертесіне жігіт есін жиып көзін ашты қасында бір кемпір мен қыз отыр екен сөйлейін десе тілі шамасы жетпеді кемпір бұл жігіттің не айтқысы келіп жатқанын түсінді Ештең айтпа балам саған қазір сөйлеуге болмайды күш жинап алуың керек мына ешкінің сүтін ішіп бойыңа күш қуат бітеді сосын ұйықтап тынық ертең де күн бар сосын сөйлесерміз телман кірпігін қағып иә деген белгі берді міне мынауың дұрыс болды ал іше ғой деді де аузына тостақ тұсынып сүт берді ішіне ас түскесін жігіттің бойы балбырап ұйықтап кетті түс ауа телман көзін ашты аяқ жағында отырған кемпір жігіттің оянғанын байқап қалып төрт тағандап қасына жетіп келді иә балам қалайсың өз өзіңе келдің бе? Е, апа, рахмет сізге. Рахметті маған айтпа, қайт. Солар сені жерден қазып алған олар болмаса сен сол жерде іріп шіріп жоқ болатын едің не де болса құдай сақтап бір өлімнен аман қалдың көрер жарығың бар екен шырағым Қарамық, қамар дейсіз бе? Олар кімдер? Ә, қарамық па, ол біздің ғой сол сені тауып алған Ал қамар менің жалғыз қызым сені үйге алып келген сол оның орнында басқа біреу болса сені жерден қазып алмақ түгіл табытты көрген бетте безіп кеткен болар еді шексіз. балам қайтесің алланың қалауы солай болған шығар ол үшін қам жеме қамар қайда аңға кеткен кешқұрым кеп қалады сен көп сөйлеме шаршап қаласың мына ботқаны жеп алсаң мұртыңды балта шаппайды қызым кеше қырғаулатып келген соны пісіріп жатырмын сәлден кейін құстың етін жейтін боламыз ал әзірге мына бал ботқаны соғып ал қайтесің деп аузына қасықтап тамақ берді аз маз тамақ жеп су ішкесін телман бір жағына қарап қисая кетті біршама уақыттан соң дабырлап сөйлесіп жатқан адамдардың даусынан оянып кеткендей болды қараңғы түсіп түн бола бастағандай басын көтеріп арқасын жарға беріп отырған сол екен арғы бөлмеден шашы жалбыраған бір қыз кіріп келді табыттың бетін ашып қолтығынан сүйеп шығарған қыздың сұлбасы көз алдына бірден келді иә иә бұл сол қыз деп телман ішінен ой түйді өзінің құтқарушысын жазбай таныды иә yeah, қалайсыз деді де жалбыр шашты қыз жігіттің қасына келіп бір жамбаста отыра кетті жақсымын шүкір рахмет саған мен саған өллгенше қарыздар болып өтемін жоқ сен маған қарыздар емессің аллаға қарыздарсың осыны ұмытпа жер бетіндегі құбылыстардың барлығы алланың қалауымен болады алла қаламаса мұның бірі де болмайды алла тағала алдымен маған итті жіберді сосын есектерді жіберді ертесіне есекке арба жегіп жолға шығарды қарамық қайда бастаса мен сонда жүрдім ол сені тапты мен жерді қазып сені шығарып алдым бар болғаны осы. сенің итің ақылды екен иә ол сондай ақыл дейт. айтқан сөзіңді бірден түсінеді асыл тұқым дейтпе? пе жо асыл тұқымды қарапайым қайын қаптал ит қой мұндай аласа иттерді қазақтар қайың қаптал дейді қанденнен биік төбеттен аласа қарабайыр ит тұқымы ол қарабай ит тұқымы болғанымен асыл тұқымды иттерден әлдеқайда артық болып тұр ғой иә оның рас мен үшін иттің төресі қарамық оны ешқандай итке айыр Е, дұрыс, айтпақшы сені аңға шығып кетті деп естіп едім. Қалай, қан жыған майланды ма? иә бүгін аңға шығып едім жолымнан ешқандай аңғысты жолықтырмадым бірақ олжасыз қайтпадық жолда келе жатқанда бұтаның түбінен бір марқа қоян тұра қашпасы бар ма қарамық қуа жөнелді жалпақсайға жеткізбей тап беріп ұстап алды оны ертең асып жейміз ал қазір кешкі мәзірге қырғауыл жүріңіз ас үйге барып ауқаттанып алайық неше күннен бері балжан кемпір жерден шыққан жігіттің мазасын алмайын деді ме әлде болмаса өз өзіне келіп алсын деді ме екен әйтеуір аса көп сұрақ қоймады бүгін жігіттің өң шырайы кіріп қалғасын көкейінде жүрген сұрақтарды төтесінен қойды шырағым есімің кім болады қай елдің адамысың не мұндай жағдайға тап болдың жөніңді айт отыр менің есімім телман елім ұлы жүз әкемнің аты әсет анамның аты хансұлу екеуі де марқұм болып кетті ағам есентемірдің қолында өстім ол да биыл дүние салған болатын артыма ерген бір екі қарындасым бар олар қазір астанада тұрады мен алматыда тұрамын үкіметке қарасты адамдардың қарамағында бейресми түрде жұмыс істедім ал мына болған жағдайды мен түсіндіріп бере алмаймын оның ақ қарасын анықтау уақыт еншісіндегі шаруа екі білегіңді сыбап ақ қараны анықтамақ ойың бар ма Әдепкі кезде ондай ойым болған қазір ол ойымнан айнып қалдым бәле іздеген пәлеге тап болады дейді сондықтан бұл мәселені жайына қалдырдым тірілей жерге көміп кеткеніне қарағанда бір адамдардың жолын кесіп өткенсің ғой әйтпесе дені дұрыс адам бұлай жасай ма мына жағдайдан ақ біраз мәселені аңғаруға болады соған қарағанда Бау кеспе болдың ғой шамасы бұл сөз естігенде қамар шамдана сөйледі апа ұят емес пе қонаққа осылай сөйлеуге бола ма екен деп шешесінің шымшыма сөзін жаратпай қалды осы кезде тилманда төтесінен қойылған сұраққа тура жауап берді апам дұрыс айтады баукеспе екенім рас қазіргі тілмен айтатын болсақ біз сияқтыларды рекеттейді тоқсаныншы екі мыңыншы жылдар арасында біздей баукеспелерді жоғарда отырғандар тиімді пайдаланды одан кейінгі он жылдықта жағдай күрт өзгеріп біздің қызметіміз мүлде басқа бұрылды көкелерге көрсетіп жүрген қызметімді осы кезге дейін дұрыс деп есептедім енді қазір ойлап отырсам осы арада тельманның сөзі үзіліп қалды ойланып кетсе керек жас жігіттің көз жанарынан ой ұшқындарын қалған кемпір мырс етіп күліп жіберді не болды сөзіңнің басы барда аяғы жоқ неге жұтып қойдың істеген ісіңе өкіне бастадың ба жоқ әлде өзің білімдікке салып отырсың ба елдің көз жасы мен қарғысы жібермейді ерте ме кеш пе бәрібір алдыңнан шығады саған кезікпегенімен сенің ұрпағыңның алдынан таудай болып күтіп тұрады Осыны біліп қой Дұрыс айтасыз апа мен күнәһар пендемін құдай тағала мені осылай жасалады жаратушы еміздің құдіреті шексіз мейірімі де шексіз мен оны көрде жатқанда түсіндім Алламаған маған тағы бір мүмкіндік берді бұл менің соңғы мүмкіндігім мен мұны дұрыс пайдалануым керек мен тәубеме келдім енді адам сияқты өмір сүретін боламын ешкімге қиянат жасамаймын енді адам баласына жақсылық жасамасам жамандық жасамайтыным анық осы сәтте кешегі қараңғы көрдегі құбыжық көз алдына келді қалың ойға қамалып үнсіз қалды о неге барып келген адамсың ғой ол жақтан не көрдің не білдің Айт отыр. менің көргенімді пенде басына бермесін е шырағым ай келмесе еркін білсін ерте ме кеш сол жаққа барамыз ғой барғасын көре жатармыз телман үндемеді арада бірнеше күндер өткесін өз өзіне келе бастады түрлі жаттығулар жасап зілтемірлер көтеріп бұлшық еттерін қатайта түсті мұны көрген кемпір жігіттің қасына келіп тізе бүкті шырағым үйіңе қайтатын ойыңда жоқ па қорғансыз отырған кемпір мен жарымжан қыз сендей сойдаудау жігітті қалай асырайды мені дұрыс түсін айналайын мен сені қуып жатқан жоқпын десе де шындықтың бетіне тура қарайық менің болмашы зейне тақым қайсымызға жетеді қылышын сүйретіп қыс келе жатыр отын керек дегендей қыстың қамын жазды ойла деген қыркүйек басында қарекет қылмасақ санымызды соғып қалатын түріміз бар кетем десең біз сені ұстамаймыз деп кемпір сөзінің артын сиыр құйымшақтатып жіберді осы кезде бұлардың қасына қамарда келген болатын Қолында қызыл темірді жерге дүрс еткізіп тастай салды да телман тілге Апа, дұрыс айтып отырсыз мен осы туралы көп ойландым сөйтіп бір шешімге келдім егер сіз қарсы болмасаңыз мен осы үйде біржолата қалсам ба деп отырмын менің сіздерге пайдам тимесе зияным тимейді не дейді көтек сонда қалай бұл үйде қандай орынды меңзеп отырсың деді кемпір ашуға бой алдырып қаласаңыз балаңыз болайын егер батаңызды берсеңіз күйеу балаңыз боламы ба деп үміттеніп жүрмін деді де қызға назар аударды бұл кезде қамардың екі беті қызарақтап кеткен болатын қыз үндемеді қызының кетер екенін байқаған кемпір жігітті сынамаққа бекінді балжанға күйеу бала болғың келіп жүр ғой олай болса қоятын шартым бар соны орындасаң қыз сенікі деді сөзін шегелеп мұны естіген телман қуанып кетті қандай қандай шарт айтыңызшы деді жігіт білгенше асығып балжанға ентелей түсті қолындағы орамал мен самайынан алған терін сүртіп тастап кемпірге тесіле қарады біз отырған мына қара орынды ел тақыр табан» деп атап кеткен осы тақыр жерді бау ақшаға, жасыл желекке айналдырсаң батамды берем ал көкрай шалғынға айналдыра алмасаң өз балың өзіңе жалтырат бұл жерден далада жатқан тегін қыз жоқ қаланың шүйке бастары менің қызымның тырнағына да татмайды. ер азамат болған соң жақсы жартаңдау керек ал жақсы жарды табу оңай шаруа емес арзан қол дүние қолға оңай түседі ал қымбат нәрсе қашанда қиындықпен келеді сондықтан оның берекесі болады адамды адам етіп көрсететін аружданы, иманы содан болса керек оның қасиеті қол жетпейтін хан тәңірі сияқты мұндай ұшар шыңның басына шыққан адам дүниенің барлығын көреді ал шығалмаған адам бір етекті арам қатып өледі етектегі адам дүние жиса да оның қызғын көре алмай арманда кетеді аяқ шыңға шыққан пақыр елдің алғысына бөленіп мұратына жетеді шың басындағы асыл үшін табанақы маңдай тер қажет шын ниет қылдың ба қызыма лайықты жан екеніңді дәлелде қайрат ағы берген, оқыған сұңғат ғазиз жалғасы бар